Мінекі бүгін Аллахының қалауыменен Әл-Ағрауф сүресінің 152-ші аятына келдік. Эстаизу биллах. إِنَّ الَّذِينَ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ صدق الله العظيم. Жалпы Ағраф сүресінде алдыңғы аяттардан Мұса пайғамбардың қиссасы, оқиғасы айтылып келе жатқан болатын. Енді кітаптардан, тарих кітаптарынан оқыдық, білеміз. Алла Тағала сол Мұса пайғамбарды, жалпы оның қауымын, залым пиғауымнан құтқарған болатын. Олар жобаменен сол пиғауымның қоласында, былайша айтқан кезде, 400 жыл бойы қорлық көрген, азап көрген. Содан кейін Аллаһтың қалауыменен аман есен құтылды. Енді сол құтылғаны сол-ақ еді, Мұса пайғамбар Алла Тағаладан уахи алу үшін тұртауына кеткен кезде, бұлар не істеді? Бұзау, былайша айтқанда, бұзауға табынып, соны құдайға сыйынды. Алла Тағала не дейді? Расында бұзауды құдай қылып алғандар, еркек бұзауды құдай қылып алғандар, Алла Тағаланың азабы келеді бұларға дейді. Ол үшін неге өйтіп отақ қосты Алла Тағалаға? Және зиллатун фил хаяти дунья. Дүниеде де бұларды қор қыламыз біз деген. Қорғық қылды Алла Тағала. Не үшін қор қылды алдында? Себебі бұлар бұл тірлігін тоқтатқан жоқ әлі. Тоқтатпады. Бірақ кейін де бұлар Мұса пайғамбар кеткеннен кейін де қор болды. Не үшін? Аллаға отақ қосқан үшін. Ваказалика наджизил муфтарин. Және осылайша жала жапқандарды біз Алла Тағала не дейді? Азаптаймыз дейді. Мінекей, Алла Тағала Құранда не дейді? فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّهُ Мұхаммед, айт оларға, Алладан басқа құдай жоқ, ол жалғыз. Және біз білетін аяттардың бірі қайсы еді? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ Алла Тағала Құранда не дейді? Мен дейді, адамдар мен жындарды не үшін жараттым дейді? Өзіме құлшылық қылу үшін. Маған құлшылық қылу үшін жараттым дейді. Сол үшін барынша қандай жағдай болмасын, бұл қиссалар, бұл пайғамбарлардың өмірбаяны не үшін айтылып жатыр бізге? Бізді сақтандыру үшін. Егер бір Алла ортақ қосатын болса, Алланың азабы келеді. Өлімнің өзі бір азап. Өлімнің қорба бөлудің өзі бір азап қой, басқа азап келмей қойсын. Сол үшін Алла Тағала ортақ қосудан барынша сақ болайық. Алла Тағала ихсан менен, шынайы ықыласпенен құлшылық қылайық. Уа ахиру дауана. Алхамдулиллахи роббиль алямин.